пайғамбарлық шыққан тұсында мынау қазіргі мемлекет Йемен деген мемлекетті естігенсіздер, Йемен араб мемлекеті. Сол жерде бір кісі бар еді. Анасын қарап, сондай бір жақсы бір салиқалы кісі еді. Анасының аяғы жүрмесе екен, анасына айтады дейді: ана, мен Йемен мен Мәдинаның ортасы, Мәдина қаласының ортасы бір айлық жол екен жаяу жүргенде. Сол анасына келіп: анашым, мен сізге қызмет жасайтын адам тауып берейін, тамағыңызды жауып берейін, сіз жүре алмайсыз ғой. Мен анау Мединадағы шыққан Мұхаммед деген пайғамбарды көзіммен көргім келеді деп. Исламда мұсылман. Сонда анасы: разымын балам, бара ғой, бірақ мен саған бір шарт қоямын деп. Айтыңыз, қандай шарт қоясың? Мұхаммед пайғамбарды үйіне барасың, үйінен ұстасаң ұстадың, үйінен көрсең көрдің, егер үйінде болмаса артынан іздемей сол ізіммен қайтам десең, мен разымын, бара бер деп айтты. Жарайды анашым, уәдемді бердім сізге деді. Сөйтіп бала анасының қамын жасап, өзінің жүгін сайлап, бір айлық жол жүрді. Аяқ қолы дірілдеп, пайғамбардың сұрап үйіне келді. Пайғамбардың үйі мен мешіт екеуі қатар тұрған. Үйінің есігін қаққанда әйелі Айша анамыз есік ашты. Ассаламу алейкум. Уалейкум салам. Пайғамбар қайда? Расулулла қайда? Расулулла мына мешіттің ішінде деді. Бала отырып жылады. Не үшін жылап тұрсыз? Мен анама уәде беріп едім, пайғамбарды іздемеймін деп. Мен осыдан қайтам. Йеменнің Қарани қишлағынан, қышлақ ауылынан Вейсәл Қарани келді деп айтты. Дейді де, сол орнында бұрылып ізімен ауылына тартып кетеді. Көп ұзамай намаз бітісімен Расулулла өзі келеді, өзінің үйінің есігін өзі қағады. Айша анамыз есікті ашып таң қалады. Бұл жерге Вейсәл Қарани келді ме дейді. Бұл жерден Вейсәл Қаранидің иісі шығып тұр дейді. Сонда әйелі таң қалып: сіз бұны қайдан білдіңіз деді. Вейсәл Қарани жалған дүниеде мені көзбен көре алмайды. Біз өлгенде бірге боламыз деп қасындағы сахабаларға айтты дейді. Ата анасын сыйлаған бала менен былай болады деп екі саусағын көрсетті. Былай біз бірге айқасып отырамыз деп айтты. Былай боламыз деп айтты. Қараңыздар, ана қайда қалды? Сонда екі ақ бір аттам жер, аттаса пайғамбарды көргелі тұр. Жоқ, мен бармаймын.